Қадырлы көрермен, қандас мәртебесімен көші-қон тақырыбын студия қонағымен талқылаймыз. Таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасы Еңбек және Халықты Әлеуметтік Қорғау Министрлігі көші-қон комитетінің басқарма басшысы Нұрбол Айсынов мырза. Қош келдіңіз. Ең алдымен уақыт бөліп келгеніңізге алғыс айтамыз. Қош келдіңіз, Нұрбол мырза. Жаңа енді статистикадан бастадық. Жалпы елге осы уақытқа дейін тәуелсіздік алғалы бері 1 миллион 342 мыңнан астам этникалық қазақ қандас мәртебесін алған екен. Статистикаға сеніп, қай жылдары өсім көбірек байқалды және бұл немен байланысты? Осыдан бастайық. Бұл енді тәуелсіздік алғанда, бір тәуелсіздік алғаннан бастап осы 91-96 жылдарда бізде этникалық қазақтар елімізге оралу өте көп болған. Және де сондай-ақ 2002 және 2006 жылдары осы елімізге қоныс аударушы этникалық қазақтар көп болған. Ал қазіргі таңда соңғы 5 жылда да 9 талдау жасалған уақытта өсім ешқандай байқалмай және біркелкі неде сондай саны біркелкі деңгейде тұр. Енді көбіне қай елдерден қоныс аударып жатыр және көшіп келгеннен кейін республиканың осы қай өңіріне жиі орналасады? Бізде қазіргі таңда Қытай Халық Республикасынан көп келіп жатыр, сосын Өзбекстан, Моңғолия және Түркменстан елдерінен. Соңғы бестікті Ресей мемлекетінен көп келеді. Осы біз үкімет айқындаған бізде қандастарды орналастыру бойынша 8 регион бекітілген үкіметтің айқындаған. Олар Абай, Ақмола, Шығыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан, Қостанай, Павлодар және Атырау және Батыс Қазақстан облыстары болып 8 өңір бекітілген. Осы облыстарға негізінде орналастыру орналастыру қажет. Бірақ та негізінен біздегі осы солтүстік өңірлердегі табиғатымыздың қаталдығына байланысты басқа да біздің негіздер бойынша, яғни 5 негіздің қалған 4 негіздер бойынша біздің оңтүстік өңірлерге де немесе Маңғыстау, Түркістан, Алматы облыстарына да қандастарымыз келіп жатыр. Олар негізінен сол жұмыс берушінің шақырушы негізінде студенттер немесе отбасын қосу мақсатында сондай-ақ демографиялық дамуды қажет ететін моноқалаларға орналастырылып жатыр. Жалпы айтып өтіңізші, Нұрбол мырза, мына қандастар мәртебесін алу қалай жүзеге асырылады? Ең алдымен басқа елдегі адам арыз жаза ма, әлде белгілі бір мемлекеттік органға барып жүгінеді ме? Біздің қандас мәртебесін беру және ұзарту қағидамыз бар. Сол қағидада бірінші құтты мекен ақпараттық жүйесі арқылы біздің елімізге келместен сол өзі орналасқан шетелден беруге мүмкіншілігі бар. Екіншіден шетелдердегі біздің мекемелер арқылы беруге болады. Сондай-ақ бізде Migration Еңбек KZ сайты арқылы, портал арқылы беруге болады. Және де егер осы Қазақстан біздің елімізде болса, біздің азаматтарға арналған мемлекеттік корпорация арқылы да беруге болады. Яғни мемлекеттік қолдау бар. Ал енді осы мемлекет тарапынан қандас мәртебесін алу үшін біраз бағдарламалар бар. Енді бізде халықтың көші-қон туралы заңның 23-ші бабында осы этникалық қазақтарға, қандастарға және де олардың отбасы мүшелеріне және олардың жесірлеріне, ортақ балаларына мемлекеттік қолдау шаралары көрсетілген. Ол жерде айтып өтейін, ең басты негіздері ол медициналық көмек біріншіден, балалардың мектепке дейінгі және мектепке орналастыруға, сондай-ақ бізде ықпалдастыру және бейімдеу орталықтарына бір жыл бойы тегін орналасуға, сондай-ақ өзінің көшіп келу мақсатында өзінің төлем қабілетін растаудан бас тартуға, мысалға сондай-ақ өзінің мүліктерін сосын көлік құралын қоса алғанда бізде шекарадан өткен кезде ол кісілер осы шекара төлемдерінен босатылады. Осындай басты шаралар мемлекеттік қолдайтын.
Рахмет, қадірлі көрермен, біздің студиямызда қонақта болған Нұрбол Байсынов, Қазақстан Республикасы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі көші-қон комитетінің басқарма басшысы.